Абайды мұқият оқыған адам, оның көз қарастары күні бүгінгі нарық экономикасымен де тікелей үндес екенін айқын аңғарар еді. Өйткені жанды жегідей жеп жүрген көп сауалдың жауабын Абай әлдеқашан айтып кеткен дейді елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бағдарламаның бүгінгі қонағы Хакім Абай ғылыми зерттеу орталығының директоры, әдебиеттанушы, абайтанушы Жабал Шойынбет. Қош келдіңіз аға, бағдарламаға қош келдіңіз. Бүгін Абайдың қай өлеңін оқимыз? Әсемпаз болма әрнеге. Мархабат. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң әрқалан, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барқалан, қайрат пен ақыл жол табар, қашқынға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға, бастақ бүкеу соңғысыз біте қалса қазаққа, алдың жалын артыңыз барар едің қай жаққа, пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғалма, мінің дұрылап жасырып, майданға түспей байғалма, өзіңде бармен көз көріп, артылам деме өзгеден, күндес түгін қоздырып, азапқа қалма езбеден, ақырын жүріп анықпас, еңгілін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Керемет аға, енді жалпы бұл өлеңінде Абай не айтқысы келді? Біз негізі қазақ ұлтының бесіктегі баласынан еңкеген кәрісіне шейін ақын Абайдың өлеңін Абайды да біледі және ақын Абайды да білеміз. Біз осы күнге шейін ақын Абайды жақсы зерттедік, жақсы білдік. Енді тәуелсіздік алғаннан кейін бізге ақынның әлі жұмбақ жатқан көмбес, алтын көмбесі бар. Ол Хакім Абай. Бұл Хакім Абай Әл-Фараби, Қорқыттан және қазақтың жырларынан басталған ұлттық құндылықтары бар. Міне сол ұлттық құндылықты Абай дәстүр бойынша Парабидан, Жүсіп Баласұғынан, Дулатқа шейін келіп, одан Абайға келіп, Абай бойына сіңіріп, қайта шығарған біздің даналығымыз, даналық сөздеріміз бар. Міне осыны біз Хакім Абайды оқуды бастадық. Осында ол Хакім Абайдың осы әсемпаз болма әрнеге деген өлеңінің өзінен де байқауға болады. Мысалы, оқушылардың бәріне, әсіресе мектепте мұғалімдер екі нәрсені жақсы болады, біледі. Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалан деп айтамыз, екінші ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп айтамыз. Мұнда қарасаңыз әсемпаз болма әрнеге деген сөздің өзінде үлкен мағына жатыр. Мысалы, тура қазіргі қоғамда біз әр нәрсеге қазір еліктегіш болдық. Біресе батыстың мәдениеті дейміз, батыстың бір шоуларына, солардың бәріне қызығып, тіпті өзіміздің ұлттық құндылығымыздың әнді қарасаңыз да, қазір қазақтың ұлттық әні, әншілердің айтып жүргені ән емес, бастысқа еліп көп бір шоуға салынып кетті. Міне сонда Абай айтып отыр, әсемпаз болма әрнеге дейді. Егер таза әсемпаз адам қандай болу керек? Ол өзінің ұлттық құндылығын бойына сіңірген адам. Ал әрнеге әсемпаз болсаң, онда сен бәрінен айырыласың. Көрдіңіз бе, осының өзінің үлкен сөз жатыр. Енді Абайда негізгі айтайын деген ойы мына сөзде тұр. Бастап кекеу соңғысыз біте қалса қазаққа, алдың жалын артыңыз барар едің қай жаққа. Бұл сөзді кеше жақындағы президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев Абай және 21-ші ғасыр деген мақаласында айтты. Толық адамды зерттеуіміз керек деді, және Абайда үнемі кездесетін үш термин сөз бар деді. Ол қайрат, ақыл, жүрек. Міне Абайдың айтып тұрғаны қараңыз. Бастапқы екеу дейді, соңғысыз біте қалса дейді, қайда барасың дейді, алдың жалын артыңыз болады дейді. Көрдіңіз ба? Мұны айтып тұрғаны бастапқы екеуіңіз ақыл мен қайрат. Соңғысы жүрек. Сонда Абайда айтады, егер де сіз қайрат, ақыл, жүректі тең ұстаңыз дейді. Не болмаса, басым болып бара жатса, онда жүрекке бағындырыңыз дейді.
Егер ақыл мен қайратқа бағындырып, жүрекке бағындырмасаңыз, онда көрдіңіз ба, алдыңыз жалын, артыңыз мұз. Себебі қазақта әл-фарабиден бастаған жүрек культі бар. Яғни бұл енді бұл үлкен тақырып. Абайды оқығанда үнемі жүректі айтады ғой. Сонда бұл мына түрк тектестің өркениеті болған, оның үстінде әсіресе қазақ халқы ақыл, қайрат, жүректе жүректі бірінші орынға қояды. Ал мына дамыған қазіргі сіздің Еуропаңызда, Америка Құрама Штатыңызда басқа дамыған елдер ақылды бірінші қояды. Ақылды бірінші қояды. Ал неге жүректі бірінші қойды дейсіз ғой? Себебі ақыл мен қайратты бірінші қойған адам ақыл жақсылыққа да, жамандыққа да жұмыс істей береді. Жұмыс істей береді, көрдіңіз бе? Сонда Абай хақым Абай ретінде айтып кеткен. Егер де өзі хақымдықты да түсіндіріп кетеді, Абай хақым бола тұрып. Дүниеде ғалым көп дейді. Ғалым көп дейді. Ғалым хақым бола алмайды дейді. Хақым ғалым бола алады дейді. Егер дүниеде хақым болмаса, дүниенің астан кестеңін шығарады дейді. Яғни хақым ғана дүниенің бұзылуына, басқа жамандыққа баруына жол бермейтін хақым ғана. Яғни ал Абай хақым ретінде нені бірінші қойып тұр? Жүректі бірінші қойып. Көрдіңіз бе? Сонда жүрек тек қана жақсылыққа жұмыс істейді. Жүрек жамандыққа ешқашан да жібермейді. Мінекей біздің қазіргі мынау шетелдің ғалымдары, мысалы біздің мынау Абай атындағы ұлттық университетімізде Хақым Абай ғылыми зерттеу орталығы бар. 2008 жылдан бері жұмыс жасап келатырмыз. Сонда біздің бірінші алға қойған мақсатымыз толық адамды зерттеу. Яғни осы жүрек культін зерттеу. Мұны алғашқы ашқан Мұхтар Әуезов Абай танудың негізін салғанмен аша алмай қоғамдық қысымнан мұны Мекемтас Мырзахметов ашты. Мінекі көрдіңіз бе, әсемпаз болма әр неге деген өлеңдегі осы айтылған ақыл, қайрат, жүрек Абайдың бүкіл өлеңдерінде, қара сөздерінде қайталанып отырады. Оны ол келіп 38-ші қара сөздерінде, басқа сөздерінде қорытады. Сонда бір өлеңінің өзінде мұның бүкіл ұлтты, яғни бұл тек қана қарасаңыз, ақыл, қайрат, жүрек тек қазақ емес, Қытайыңызға да, Украиныңызға да, орысыңызға да, ағылшынға да керек. Жалпы адамзаттың болады. Сонда Абайды неге адамзаттың алыбы, адамзаттың данышпаны дейтініміз, көрдіңіз бе? Бір өлеңінің өзінен сол көрініп жатыр. Яғни біз жас ұрпақты енді Абайдың даналығына қарай, соған қарай бағыттауымыз керек және соны үйретуіміз керек. Сонда толық адам идеалы дегеніміз бұл ақыл, қайрат, жүрек. Е, ақыл, қайрат, жүрек үшеуі келеді де Абай негізінде тек қана айтып қоймайды ол, айтып қоймайды. Мысалы, бұны талдап, соның жолдарын да үйретеді. Мысалы, Абайда тән құмары мен жан құмары бар, жан құмары бар. Тән құмары дегеніңіз, жаңа көрдіңіз бе, нәпсіге шайтанның жолына еру. Тек қана соған басымдық берсеңіз. А мына жағында айтып отыр, бұл жағында ақыл мен тек қайратқа еріп кетсеңіз дейді, а мына жағында тән құмар деп отыр. Яғни ақыл мен қайратты жүрекке бағындырмасаңыз, ол тән құмарына жұмыс істеп кетеді. Онда көрдіңіз бе, нәпсі шайтандық жолға түсіп кетесіз. Ал егер де тең ұстасаңыз, онда айтады, Абай айтады. Тән құмары дейді, ол Алла Тағала оныңды сіз келер кезде беріп қойған дейді. Ұйықтасам, жатсам, демалсам деген, ішсем, жесем, бәрін ол ар жақтан келіп қойған саған. Ал енді жан құмары деген бұл рухани азық. Рухани азық, көрсем, білсем деп іздену. Міне осыны айтады Абай. Сонда Абай айтады, тән құмарын жан құмарға жеңдірсе керек еді дейді. Керек еді дейді. Яғни ал осы жан құмарын өсіру үшін көрдіңіз бе, ақыл мен қайратты жүрекке жеңдіру керек. Сонда осы үшін жеңдіріп, сіз жан құмарын арттырсаңыз ғана толық адам боласыз. Толық адам идеал. Толық адам идеал. Жалпы енді орыс халқы, жалпы Пушкин туралы том-том зерттеулер жазып тастады. Иә, ал алып мемлекет аспан асты елі, мысалы Қытайлар Конфуцийді негізінен идеологияның жаңағы негізін қалаушы күш ретінде қолданып отыр да. Ал біз Абайды ондай деңгейге көтер алдық па? Мысалы мен бір кезде Конфуцийді ден Абайды артық қоямын деп жаздым. Соны Ертай Ерғалиев деген Қазақстан заманға жазса бәрі гу деді. Неге ол артық болады деп. Сонда қараңыз, қараңыз. Мұнда артық боласының себебі Конфуцийде өте адамгершілік ілімі күшті жақсы айтылады. Бірақ оның бір жері бар. Конфуцийде адамға адам табынады. Көрдіңіз ба? Адамға адам табыну деген сөз ол да тән құмарлығының бір көрінісі.
Al bizim Kazak'ta hiç kaşanda adam adam tabınbaydı. Mesela kanga da tek bizde kimge gana tabınadı? Basın şajdege koyup Allah'a gana tabınadı. Bu kakım. Kur'an'da söz var eken. Biz al adamga adamda bir japrak yettin erekşe kasiyetti nerse jarattık. Onu jürek ömünüzde koyduk deydi. Sütse ol jürek eken. A jürektin kazakçası Arapçası kalp eken. Sonda adam kazak aytadı. Kazaktın en basit nesine jürekin saktadı turğa. Adamdık jürekin sakta deydi. Sonda bizde jürekti birinci koyup kaydan alıp otur, abayıңызды kaydan alıp otur, Kur'an'ın alıp otur. Керемет аға, енді биыл Абайдың 175 жылдығы ғой. Жалпы Абай шығармалары жастар арасында кеңінен насихатталып жатыр ма? Жас ұрпақ Абай шығармаларын түсініп оқып жүр ме? Қалай ойлайсыз? Бізде мысалы жақында ана Шұғыла қызымыз президентке эстафета берді ғой, өлең айту. Өлең айту. Бұл да Абайдың шығармасын оқытудың, соны насихаттаудың бір көрінісі. Себебі кішкентай оқушыдан президентімізге шейін бір-біріне эстафета беріп, ол басқа шетелдіктерді оқып кетті. Бұл жақсы нәрсе. Бұл жақсы үрдіс. Енді осы үрдісті біз қазір көп жағдайда, мысалы, мен айтып жатырмын, Абай оқулары, Абай олимпиадасын өткізіп жатырмыз. Енді соларға талапты өзгеше қоя бастауды талап етіп жатырмын. Себебі өлеңді қазір біздің балалар Абайдың 200 өлеңін шейін жаттаған. Енді жаттаудан көрі оның мазмұнына терең үңілу. Сонда біз енді ақын Абайдан көрі қақым Абайды оқытуға ұмтылу керек. Сондықтан енді мынау мектепте 2013 жылдан бастап Абайтану пәні таңдау пәні болып енгізілді. Ал біздің Абай атындағы ұлттық университетте қазір 2010 жылдан бастап бүкіл факультетте Абайтану пәні бар. Керемет аға, осы бастамаларыңызға шығармашылық шабыт тілейміз. Әрдайым денеріңіз сау болып, аман есен болып, осы ақын Абайдың хәкім Абай ретінде танытуда жас ұрпаққа еңбек ете беріңіздер деген тілектеміз. Аман болыңыз аға. Рахмет сізге. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта болайық.